Мәңгілік даланың даусы Америка суретшілерінің қазақ атырабына арнаған көрмесі дәл осылай аталады. Бір қызығы, бұл туындыларының авторлары біздің елде бірде бірет болмаған, алайда сырттай тәнті екендіктерін айтады. Нью-Йорк қаласындағы шығармашылық шараға қазақстандық қылқалам шеберлері мен біздің тілшілер де қатысып келді. Қазақ даласының көркі мұхиттың арғы жағындағы қылқалам шеберлерінде тәнті қылған. Америкалық суретшілер әсіресе біздің дәстүр мен өнерімізге қызығатындарын айтады. Бір қызығы, бұл туындылардың авторлары біздің елде бірде бір рет болмаған. Солардың бірі Джанет Кук. Оның осылай шабыттануына Нью-Йорк қаласындағы Құрманғазы оркестрінің өнері түрткі болған. Ал Лейля Элиас көшпелі өмірге қатты қызығатынын айтады. Кезекті туындысына қазақ даласындағы сары шашты қыз деген ат қойған. Бұдан бөлек бұнда қазақстандық Асқар Нартов, Талғат Тілеужанов, Бақытнұр Бірдесбекова, Доспол Қасымов сияқты мүсіншілер мен суретшілердің туындылары бар. Біз қазақ даласының дәстүрі мен мәдениетіне тәнті болудамыз. Көрменің дәл осы Нью-Йорк қаласында өткеніне қуаныштымын. Сөздің шыны керек, ақш адамдары Еуропа мәдениетін ең жоғары деп санайды. Бірақ бүгінгі шара қатты қателесіп келгенімізді байқатты. Яғни қазақ даласында да олардан еш жері кем емес өнер туындылары бар екен. Бұл көрменің ұйымдастырылуына біздің елдің суретшісі Берік Құрмәміровтің бастамасы түрткі болды. Ол соңғы 16 жыл бойы Нью-Йорк қаласында өмір сүрген. Америка суретшілерінің қазақ даласына арналған туындылары көңіл қуантады. Сөздің шыны керек, біздің мәдениетіміз ең көне болып саналады, сондықтан ақш талғампаздары ерекше назар салуда. Біріккен ұлттар ұйымы ғимаратындағы көрме екі күнге созылады. Аслан Қаженов, Майра Қабиева, Нью-Йорк, ақш.